Таиландта киден қызметкерлері 122 кеміргішті аман сақтап қалды. Көлікті тексеру кезінде кеншілер панголиндер деп аталатын бұл кеміршектерді нейлон қаптарының ішінен тапқан. Олар тікелей Қытайға жеткізілу керек болған. Ал онда панголиндердің еті тамаққа жаратылып қабыршағынан дәрі-дәрмек жасалады. Көліктің жүргізушісімен онда отырған жолаушы қамауға алынды. Ал қаптағы кеміршектер еріктерге жіберілді. Құрт құмырсқаны талғажау ете беретін Қытай мен оған көршілес елдерде мұндай жағдай жиі болып тұрады.